16 жасқа толған балаларға арналған. Assalamu alaikum ardaqta ağayın eferde zan ortaq kabarı aldı men ağdatpan tığında olayık. Saqtansan saqtayt, jana jılda toylayımız dep, ört kaupsizdigin umutpayık. Moratoriy ayaqtaldı, bırak keles jıldan basta biznesti jappay tekseru bastalmaydı. Sausagım saqtığım, budan bulay jeke bas kujattarını alarda sausag izlerini tapsıruğa mindettenmeytin bolduk. Быйыл мораторий аякталган менен жаңа жылдан баштап бизнести жаппай текшерүүлөр басталмайт. Бул тууралуу бүгүн улуттук экономика министри журналисттер менен өткөн эркин форматтагы кездешүүдө айтты. Тепте текшерүүлөр керисинче азаят деди Албек Куантаров. Өткөн кәсипкерлерге коюлган негизсиз 10 миңден астам талап аныкталып, анын 9 миңи жоюлду. Калганы жакында алынып тасталат деди министр. Бул заң бузуучулуктар менен негизсиз текшерүүлөрдүн азаюуна сеп болмок. Сондай-ак министр елимизде санкцияларга немесе жанама санкцияларга иликке компаниялардың жоқ екенін атап өтіп, салық кодексі аймақтарды дамыту тарифтер мен бюджеттік түсімдерге қатысты ақпараттарымен бөлісті. Қазақстандықтар жеке бас құжаттарын аларда саусақ іздерін тапсыруға міндеттелмейтін болды. Бұған дейін қоғам талқысында болған мәселеге жоғары палата депутаттары нүкте қойды. Дактилоскопиялық тіркеу азаматтардың келісімімен ғана жүзеге асады. Міндеттеу шарасы теңізші өзінің жеке куәлігін алған жағдайда ғана сақталады. Сенат заң жобасындағы өзгерістерді екінші оқылымда мақұлдады. Бекітілген нормалар келер жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енеді. Яғни куәлік алатын тұрғындар таңдау еркіндігі болады. Егер өз еркімен саусақ ізін тапсырса, биометриялық мәлімет деректер базасына қосымша тіркеледі. Палата төрағасы бұл шаралар құқық саласына тың серпін беретінін атап өтті. Әрі азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы қызметкерлерінің жауапкершілігін күшейтеді деді. Для иностранцев и лиц без гражданства 16 жасқа толған шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар үшін міндетті дактилоскопия тіркеу енгізіледі. Яғни олар жеке сәйкестендіру нөмірін алатын кезде Қазақстан аумағындағы тіркеуші органдарға тек өзі ғана жүгінуі тиіс. Бұрын шетелдіктер бұл қызметті өзге адамға берілген сенім хат арқылы нақты орналасқан жер бойынша жүзеге асыратын еді. Енді төтенше жағдайлар қызметінің мамандары бір қаладан екінші қалаға жұмыс бабымен ауысса, оған көтерме жәрдемақы төлену мүмкін. Тіпті мүлкін тасымалдауға жұмсалған шығындарды да өтеу көзделген. Азаматтық қорғау мәселелері бойынша бірқатар заңға осындай өзгерістер мен толықтырулар енгізу қарастырылуда. Заң жобасының таныстырылымы парламент мәжілісінде өтті. Құжат әлі де пысықталып жатыр. Заң жобасына кіріп отқан біздің қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын көтеру, карантиндік іс-шараларда жұмыс істеген кезінде, одан кейін жаңағы басқа төтенше жағдайлар кезінде жұмыс жасауы мүмкін де, сол кездегі атқарылатын жұмыстарға үстеме ақы беру, сол мәселесі қаралып жатыр. Бүгінде қоғамда психотроптық және есірткінің сан алуан түрі күннен күнге көбейіп барады. Оны қолданатындардың басым көпшілігі жастар екені жасырын емес. Өңірде енді қан құрамындағы есірткінің санауын минутта анықтауға болады. Облыстық психикалық денсаулық орталығы елімізде баламасы жоқ заманауи құрылғымен толықты. Тақырыпты әріптесім Жансая Жанұзақ тарқатып айтып береді. Заманауи дүниежүзілік стандарттарға сай көп функционалды аппарат. Қазақстанда баламасы жоқ құрылғы 15 минуттың ішінде 80 адамның қанындағы есірткінің түр-түрін анықтай алады. Қазір шетелден мамандар келіп, қондыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Германиядан мамандар, білікті мамандар келді. Қазір осыны жандандырып жұмысқа енгізіп жатыр. Қаңтар айынан бастап оқуларды маманды қазір дайындап жатырмыз. Осы мамандар осы әдістемемен жұмыс жасайды. Жұмыс жасағаннан кейін бір жарты жылдан кейін жұмыс жасап біткеннен кейін жаңа повышение квалификации біз сөйлестік, разработчиктерін қосымша Германияға біз мамандар сонда барып, сонда жұмыс атқарды. Осы жарты жылда біз уже 7000 дана есірткілік тест өткіздік. Қосымша тағы 2000 дана экспресс тестті тағы алдық. Ол басқа формуламен. Экспресс тестпен істей береміз, и мына аппаратпен істей береміз.
Бұл құрылғы мен тек есірткі түрлерін ғана емес, қан айналымы жүйесіндегі ауруларды анықтауға болады. Есірткімен күреш жолында бұл аппараттың көмегі мол дейді мамандар. Өйткені қазір нашақорлыққа көбіне жастар шалдығып отыр. Бүгінде өңірде нашақорлыққа шалдығып, жүйке жүйесі бұзылған жасөспірімдерде емдеу орындары жоқ. Осы орайда облыстық психикалық денсаулық орталығында алғаш рет психиатриялық балалар бөлімі келер жылдың басында ашылмақ. Өйткені соңғы жылдары жүйке жүйесіндегі ауытқуы бар балалар мен жасөспірімдер қатары артқан. Мәселен, былтыр 1374 болса, биыл 1473-ке жетті. Оның ішінде 351-і жасөспірімдер, аутизммен тіркелгендер саны 280 болып табылады. Өсім болуына байланысты күндізгі бөлім және оңалту шаралары атқаратын бөлімдер ашылуы жоспарлануда. 2023 жылы біріншілік есепке тіркелгендер балалар саны артуда, ол саны 252. 2022 жылы статистикалық мәліметтерге сүйенсек 183 бала тіркелген. Қаңтар айының 10-шы мен 12-ші жұлдызы аралығында біз Алматы қаласына оқуға жөнелтейін деп отырмыз. Өйткені осы уақытқа дейін Маңғыстау облысында ешқандай реабилитационный орталықтар және күндізгі стационар психикалық орталықта болмаған. Бөлімде бір мезетте 20 бала емделе алады. Оларға логопед, ординатор, психолог сияқты 10-ға жуық маман көмек көрсетеді. Қазір ғимаратты жөндеу жұмыстары 90%-ға аяқталып тұр. Жаңа жылдан бастап психиатриялық балалар бөлімімен қоса стационар алмастырушы бөлімде өз жұмысын бастайды дейді жауаптылар. Жаңа жыл мерекесін тойлауда өрт қауіпсіздігін сақтау маңызды. Осы орайда облыстық төтенше жағдайлар департаменті мерекелік іс-шараларды өткізетін 40 нысанды есепке алды. Адамдар көп жиналатын орындарда жаңа жылдық кештерді өткізу кезінде өрт қауіпсіздігін сақтау бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Ал шыршалардың жануы, электр жарығының тұйықталуын болдырмау мақсатында арнайы ережелер ұсынылды. Жаңа жылдық мерекелерді мерекелеу алдын ала өткізу кезінде бізде алдын ала үш шарасы жүргізіліп жатыр. Ол қауіпсіз жаңа жыл республиканская акциясы. Бұл ағымдағы жылдың 90 айының 15-ші жұлдызынан бастап 5-ші қаңтардың 24-ші жұлдызына дейін өткізіледі. Қауіпсіз жаңа жыл. Қауіпсіз жаңа жылдың өткізу мақсаты ол әртүрлі нысандарға соның ішінде білім беру объектілерінде тойлану кезінде жаппай жиналатын жерлерде өрт қауіпсіздік ережелерін сақталу тәртібін түсіндіру болып келеді және ол жеке кәсіпкерлерге шыршаның тұру тәртіптерін аталған ғимараттарда пиротехникалық бұйымдарды пайдаланбау бойынша түсіндірме жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ақтау қаласы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері тарапынан. Осымен тәмәм заң алдында қанда қарашада бірдей. Сондықтан заң бәрімізге ортақ. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.